Жол қозғалысындағы тәртіп бұзушылықтардың қатары көбеймесе азаймай тұр. Жүргізушілер жауапкершілігін қалай арттырамыз? Жол көлік оқиғаларын азайту мақсатында атқарылып жатқан шаралар легін білу үшін тікелей байланысқа Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитетінің ресми өкілі Ақтоты Боранованы шығарып отырмыз. Ақтоты, қайырлы күн. Мені естіп тұрсыз ғой, иә? Енді сұрағымды жаңа ғана жоғарыда өзіміз көрсеткендей, мына Жетісу облысында әзірге сынақтан өтіп жатқан жаңа жоба жайында білгіміз келеді. Яғни бұл тәсіл автомагистральдағы қауіпсіздікті күшейту мақсатында қолға алынған жоба дейді, иә? Осы жайында толығырақ өзіңіз айтып берсеңіз. Енді барлық істеп жатқан дүниенің барлығы негізі жалпы жүргізушілердің қатысушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында. Яғни апаттылықтың алдын алу, жол көлік оқиғаларында адам шығынының санын азайту. Мысалы, сіз айтып жатқан жасырын патрульдеу негізі Ішкі істер министрлігінің ведомстволық бұйрықтарына сәйкес, бұған дейін де полиция қызметкерлерінің өзімен жүргізілетіндігін, яғни ашық патрульдеу, жасырын түрде патрульдеу жұмыстары жүргізіледі. Қазіргі таңда цифрлық заманды пайдалана отырып, яғни барлығымыз осы қазіргі таңда цифрлық заманға көшуге байланысты, бұл саланы да, бұл жұмысты да, бұл функцияны да автоматтандыру жүйесіне ауыстырдық. Яғни бұл дегеніміз қалай, қазіргі таңда шамамен республика көлемінде 20 шақты автокөлікте осындай жасырын автоматты түрде тіркеу жүйелері орнатылған. Олар біздің полиция қызметкерлерінің жаңағыдай түсті графикалық суреттері, дыбыстары жоқ автокөліктерде орналастырылған, одан бөлек қоғамдық көліктерде орналастырылған және де жедел жәрдем көліктерінде орналастырылған. Бұл жерде ол қорқатын ештеңе жоқ, ешкім шаш алып бас шабайын деп жатқан жоқ. Яғни бұл жердегі ең басты мақсат жүргізушілердің жолда жүру қағидаларын сақтау. Яғни кімде кім жолда жүру қағидаларын сақтап, өзінің жолымен жүріп, асықпай барлық қағидаларды сақтап жүретін болса, бұндай келеңсіздіктер олармен ешқашан болмайды деген сөз. Яғни бұл жасырын патрульдеу жүргізетін автоматты түрде тіркеу жүйелері бұл көліктерде, бағана айтылған көліктерде негізі жай орнатылған. Ол жерде ол көліктің жүргізушілері ол камералармен ешқандай қарым-қатынасы, байланысы болмайды. Себебі бұл камералар бұзушылықтарды автоматты түрде тіркеп, бас прокуратураның жүйесіне кіріп, сол жерден жүргізушінің жеке кабинетіне ұйғарым ретінде бұзушылықтар жететін болады. Одан бөлек біздің қазіргі таңда республика көлемінде жалпы 1 300 000 камера болатын болса, соның ішінде 25 000-ға жуығы автоматты түрде тіркеу жүйелері, яғни жылдамдықты асырғаны үшін құқықбұзушылықты анықтау, жолдың қарама қарсы бағытына шығып кету, жол белгілері мен жол таңбаларының қағидаларын сақтамау, яғни бағдаршамның белгіленген тыйым салған сигналына өтіп кету деген сияқты құқықбұзушылықтарды анықтайтын камералар. Бұл камералармен жалпы құқықбұзушылықты анықталған, мысалы 10 миллионнан астам құқықбұзушылық анықталған болса осы 10 айдың көлемінде, соның 70% осы автоматты түрде тіркеу жүйелерімен анықталады. Яғни жергілікті бюджетке 80 миллиардтай теңге айыппұл өндіріліп түсірілген. Яғни бұл жерде мәселені айтатын болсақ, 70% дегеніміз шамамен 7 миллионнан астам құқықбұзушылық жүргізуші мен полиция қызметкерлерінің арасындағы байланыссыз автоматты түрде тіркеу жүйелерімен анықталған. Әрине бұл камералардың жүргізушілердің тәртібін дұрыстауға, жолдағы тәртіпке келуге алып келеді, бірақ дегенмен де қазіргі таңда анализ талдау көрсетіп отырғандай біздің көлік мәдениетінің төмендігі байқалады. Көлік мәдениетінің төмендігі өте бар, яғни қарапайым көше жол қиылыстарында өту тәртібін білмеу, қарапайым жаяу жүргіншілер өткеліне келген кезде жаяу жүргіншілерге жол беру басымдылығын сақтамау деген сияқты, былайынша қарап отырсаң, тілге тиек ететін нәрселер емес. Қарапайым қағидаларды сақтау, ол азанда ұйқыдан тұрған кезде су ішіп тамақтануды ұмытпаған сияқты, осы жолда жүру қағидаларында әрбір адам өзі жетік меңгеріп білу керек. Бірақ дегенмен де бұл мәселе қазіргі таңда өте жағдай сын көтермейтіндей жағдайға жетіп тұр. Сол үшін Ішкі істер министрлігі біз тарапымыздан осы талдаудың нәтижесінде автомектептердегі онлайн оқуды алып тастадық. Яғни балалар бірінші класқа мектепке барған кезде сабақта отыруды, әліппені оқуды, ручка ұстауды үйренетіндей болса, жүргізушілердің де алғашқы үйрену білімдерін осы автомектептерден алғандары дұрыс деген шешім қабылданған.
Яғни, сіз өз сөзіңізде, мына жүргізушілер арасында құқықтық сауаттылық төмен деген пікір айтып тұрсыз ғой, иә? Енді осы жол полицейлермен, яғни ішкі істер органдарының қызметкерлерімен жүргізушілер арасында түсінбеушілік көп деп жатады. Бір-бірін түсінбей жатады. Ол енді қай тараптан екені белгісіз, мүмкін шынымен де жүргізушілердің құқықтық сауаттылығы төмен болар. Мүмкін, керісінше, қызметкерлердің тарапынан да болар. Осыған не айтасыз? Жалпы енді жаңағы сауаттылықты арттыру жұмыстары қалай жүріп жатыр қазіргі таңда? Жалпы қоғам болғаннан кейін бес саусақ бірдей емес қой. Халықтың арасында да, полиция қызметкерлерінің арасында да өздерінің қызметін, өздерінің ережелерін жетік білмейтін мамандар да, адамдар да бар. Яғни былайынша қарап айтатын болсақ, жолда жүру қағидалары өзі 80 беттен тұратын ереже. Мәселен айтатын болсақ, соны басынан аяғына дейін оқып, жаттап, үйреніп алатындар бар. Бірақ дегенмен де қанша адам болғаннан кейін соншалықты пікір болады. Бұл жерде жолда жүру қағидаларын трактовка дейміз ғой, дұрыс түсіну, түсінікті дұрыс жүргізу. Сол үшін осындай жолда жүру қағидаларын дұрыс емес талқылаулардың алдын алу үшін полиция қызметкерлері үнемі профилактикалық жұмыстар жүргізеді. Бұл жерде енді жалғыз көшеде емес, полиция қызметкерлері күнделікті қызмет атқару барысында кез келген жүргізушімен сөйлесу барысында түсіндіріп айтып, ескерту жасап жібереді. Ондай жағдайлар көп, 20 миллион халық болғаннан кейін әртүрлі пікірлер болады. Бірақ одан бөлек полиция қызметкерлері еңбек ұжымдарына барып, өздерінің жағдай заңды талқылау жөнінде айтып береді. Сізбен біз сияқты осылайынан кездесудің кезінде халыққа ақпараттандыру жұмыстарын жүргіземіз. Одан бөлек профилактикалық жұмыстар мектептерде де жүргізіледі, еңбек ұжымдарында да жүргізіледі, одан бөлек студенттердің арасында да жүргізіледі. Және де форумдар, адамдар көп шоғырланатын жерде бейнеролик түрінде де оларды жеткізу, әлеуметтік желі арқылы жеткізу жұмыстары жүргізіледі. Бірақ қазіргі заманда өзіңіз білесіз ғой, ақпаратты ұзақ тыңдамайды, ұзақ қабылдамайды, мән беріп тыңдамайды деген сияқты айтылып тұрған дүниені қайтадан сұрайды. Ол нормальный нәрсе деп айтуға болады. Біз өзіміздің тарапымыздан түсіндіруден жалықпаймыз. Түсінбеген жағдайда міндетті түрде ресми көз деректерінен алып, анықтап, түсініп алған дұрыс. Қазір алып қашпа әңгімелер көп қой, әлеуметтік желінің құдіреті қазір неше түрлі әңгімені жағдай мошенниктер бар дейміз, иә, әртүрлі өзіне ыңғайлы дүниені жасап алатын, ақша табу үшін барлық керек нәрселерді түсіндіріп, дұрыс емес нәрселерді түсіндіретін блогер сымақтар да бар, иә, мәселен. Сол үшін әрдайым тек қана ресми ақпараттарға сүйене отырып, ресми түрде түсіндірме жұмыстарын түсініп алуға тырысқан негізі абзал деп айтамын. Енді жол ережесін бұзғандарға қолданылатын жазалар жеткілікті ме? Мүмкін енді дәл қазіргі таңда жол көлік оқиғалары көбейіп жатыр деді қой. Осыған байланысты мүмкін заңға өзгерістер енгізу керек шығар. Осындай жұмыстар атқарылып жатқан шығар, мүмкін жауапкершілікке тартудың тиімді жолдарын қарастыру керек шығар. Ал керісінше жүргізушілердің тарапынан кері пікір айтылады, жеңілдету керек деп өзі айтады. Енді осыған да өзіңіздің бір қысқаша пікіріңізді айта кетсеңіз. Заңнамалық тұрғыда қатаңдатуды қазіргі таңда қатты талап етілмейді, өйткені қолданыстағы заңнаманың өзінің қағидаларының санкциялары жеткілікті. Сәйкесінше жеңілдету жұмыстары да жүргізілді. Қазір биылғы жылы енді кеше 3-ші қазан күні заңға қол қойылған болатын, енді ол 4-іне ресми түрде жарияланып, 4-ші желтоқсанда ресми түрде күшіне енеді. Яғни бұл жердегі өзгерістерге сәйкес орташа жылдамдық ұғымы енгізілді. Одан бөлек белгіленген жылдамдықты 60-тан жоғары асырғаны үшін жауапкершілік қатаңдатылды. Одан бөлек автокөліктер жүргізушілерінің алғашқы рет, мысалы, жарық шамын жақпай қағидаларды бұзғаны үшін бұрын, мысалы, немесе ескерту, немесе штраф салу болатын болса, айыппұл салу болатын болса, қазіргі таңда сол жеңілдетіліп, бірінші жағдайда тоқтатқан кезде ескертумен жіберіледі. Одан кейін соны қайталаған жағдайда, екінші рет қайталаған жағдайда тек қана айыппұл салынатын болады. Сол сияқты біз талдаудың нәтижесінде, халықтың, тұрғындардың арыз шағымдарының, ұсыныстарының нәтижесінде осындай шешімдер қабылданады. Яғни кез келген жолда жүру қағидаларымыз, мәселен, осыдан 2005 жылы ең алғашқы қағидамен қазіргі қағиданы салыстыруға келмейді. Яғни біз актуализация жұмыстарын жүргіземіз, детализация жұмыстарын жүргіземіз, нақтылау жұмыстарын, оңтайландыру жұмыстарын жүргіземіз.
келіп жатқан дүниенің нәтижесінде 10 жылдықтың аралығын алып қарауға болады. Яғни 10 жыл бұрын, мәселен, жол көлік оқиғаларында қаза болатын адамдардың саны 4000-нан астам болатын болса, қазіргі таңда бұлардың саны 2000-ға жеткізілді. Яғни алғашқы кезекте профилактика. Жақсы, ақтап отырғаным керемет. Енді мұның барлығын түсіндіріп айта берсек, бір жаңалықтар уақыт жетпейді секілді. Бірақ десе де жол көлік оқиғаларын азайту мақсатында атқарылып жатқан шараларға толыққанды ақпарат бердіңіз. Сізге көп рахмет, еңбектеріңізге тілейміз, сәттілік тілейміз. Өзіңізді тағы бір таныстыра кетейін. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитетінің ресми өкілі Ақтоты Боранова болатын.